Қазақстанда биыл о дүниелік болған 5 адамның органдары 19 азаматтың өмірін ұзартты. Әлі 4100 науқас трансплантацияға мұқтаж. Бірақ елімізде донор мәселесі өте күрделі тұр. Халық ағза ауыстыру операциясын дұрыс түсінсе деген пікірде мамандар. Тіпті бүгін донорларға құрмет ретінде асыл қадам аллеясы ашылып ағашта отырғызылды. Тал енді мәңгілік не ғой, жапырағы жайылған, тамыры жайылған, сол ағза трансплантациясы дамысын деп, халық түсінсін деп, өлген адам емес, мұй өлімі анықталған. Өлген адам моргта жатқан адам донор бола алмайды. Ауруының ақауына байланысты мұй өлімі анықталған адам 18-ден асқан сол кісіғана донор бола алады. Бірақ елімізде донор болу мәселесінде кедергі көп. Миы жұмысын тоқтатқан адамның туысқандары оның ағзасын басқа біреуге беруге үзілді-кесілді қарсылық білдіреді. Көп жағдайда діни ұстаным кедергі. Мәселен, осы жылы ми өлімі тіркелген 37 жағдайдың өзінде 35 марқұмның ағзасын алып басқа науқасқа салуға марқұмдардың туысқандары келіспеген. Осы ретте тірі жүріп ағзасын саудалайтындар да бар. Пайда таппақшы болған 15 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылыпты. Елде донор тапшылығынан сырқатқа туыстары жүрегін бермесе де, бір бүйрегін бөліп беріп жататын жағдайлар жиі кездеседі. 2016 жылы январда балама донор болдым. Бір бүйрегімді бердім. Балам енді 5 жылдай ауырды балам. Донор іздедік, болмады. Өзім донор болуға бел байладым.